Ақтөбе облысы Ойыл ауданы Екпетал мектеп балабақшасының 3-ші сынып оқушысы Есенов Нұрсейт. Мұқағали Мақатаев. Үш бақытым. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса мен барман, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің, тас жүректі тілімнен тілімдедім. Кей-кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Ал үшінші бақытым отан деген, Құдай кім десе отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба, ойланбай-ақ кел дағы да отан менен. Түтін түтет өсірбі көгере бер, немерелер көбейсін шөберелер, жадыңда ұста, жақсылық күтпегейсің, от емес оқ сұрасаң менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақандай,